Келер жылдан бастап, еліміздегі барлық архив цифрлық жүйемен жұмыс істейді. Ол үшін бірыңғай электрондық портал ашылып, құнды құжаттар сонда жинақталмақ. Бұл туралы елбасы ұсынған архив 2025 бағдарламасын талқылаған мамандар айтты. Алматыдағы кино-фотоқұжаттар мен дыбыс жазбалар архивіндегі жиында бағдарламаның алғы шарттары бекітілді. Қазір елімізде құнды құжаттар сақталған 200-ден астам архив бар. Солардың бірі Алматыдағы кино-фотоқұжаттар мен дыбыс жазбалар қоры. Мұнда мыңдаған фото мен бейне түсірілім, аудио жазба сақталған. Қазір солар толықтай цифрлы форматқа көшіріліп жатыр. Біз архив өз қорымызды 90%-ға дейін цифрлық түрге осы уақытқа ауыстырғанбыз. Біз 2012 жылдан бері жұмыс істеп келеміз цифрландыру жүйесінде. Қазіргі таңда біз енді мына облыстық архивтардағы кино-фото материалдар бар, соларды цифрландыру мәселесімен айналысып жатырмыз. Елбасының бастамасын жүзеге асыру мақсатында қазір көршілдердің архивтермен байланыс орнатылуда. Мысалы, Ресейдің архивінде сақталған құжаттар негізінде Түрксіб 1-5 жылдықтың ұлы құрылысы атты фото көрме ұйымдастырылды. Мұнда елімізге келген 1-ші пойыздың Қазақстанда салынған алғашқы теміржол станциясының суреттері қойылды. Жақында ғана өзіміздің өңірлік архивтерден бөлек Қырғыз Республикасының архивімен меморандумға қол қойып, ол жақтағы Қазақстанға қатысты құжаттарды келесі жылдан бастап біз ала бастаймыз, көшірмесін ала бастаймыз. Келер жылы ТМД-дағы барлық елмен байланыс орнату жоспарланған. Сол арқылы Қазақстанға қатысты құнды құжаттар тегін алынады. Ал ол тарихты зерделеймін деген ғалымдар үшін тиімді. Өйткені таптырмайтын құжаттардың бәрі бірыңғай электрондық порталға жүктеліп, көпшілікке қол жетімді болмақ. Амангелді Тетхан, Ержан Жаңбырбай, Қазақстан ұлттық телеарнасы.